İç çürütüp kıs salu. Bugün de ijelden kele jatkan köne dastur kayta jandanğan. Pavlodar oblısında soñğı jıldarı tekti ittiñ tuxumın köbeytip, därptep jürgen azamattar barşılık. Şuurda olar Bayanaulu ауданында ötken şırğa tartu jarısında bas qosты. Qusbegiler men taza asıraушылар kıran kıs jürük tazıların sınğa saldı. Bayanaulu ауданының тұрғыны Шахмардан Кибади жарысқа көксүрік деген құмай тазысын қосты. Әлі бір жасқа тола қоймаған күшігі қоян, борсық, түлкі алған. Серілерге сәттілік тілеймін. Тазылар алғыр болсын. Осындай қазақилық дәстүрді ұстана берсін. Біз міне Баянаулы жер өзі қасиетті жер болғандықтан өзіміз ат баптап, ит жүгіртіп, құс баптап өзіміз сондайды әдетке айналдырғанбыз қазір. Bir gün burun bolgan kusbegiler jarısına sonau Mongoliyanın Bayanölge ülkesinden bürkütçiler gelgen. Biraz izledi. Şırga tartuğa barlığı 80-ге жуық тазы қатысты. Мен өзім жезғанат деген бір тазыммен келдім, бірақ жолдастарым, бауырларым, ағаларым келді. Екібастұз қаласынан бір 10-15 жігітке келдік. Әр бірі бір екі тазыммен келді осында. Жеті қазынаның біріне жататын құмай тазыны қазақ ит деуге қимаған. Бұған жүйрік ат мініп, қыран құс баптап, соңынан таз ерткен ата-бабаларымыздың аманаты ретінде қарауға толық негіз бар. Ашаршылық кезінде бір тазы бір ауылды асыраған деседі. Оның қадыр қасиетін осыдан-ақ білуге болады. Кез келген спорт түрі сияқты шырға тартудың да бекітілген ереже талаптары бар. Ит жүгіртуде бірінші кезекте жылдамдық ескеріледі екен. Eğer de itler osu janağı terinin artından şırğanın artından jügürüp kele jatkan jağdayda eğer de bir it janda jügürüp kele jatkan iki it qatar kele jatsa ana it anağan keterge jasap töbülesse ol itti biz nede jarıstan şıgarıp jaymız. Әйгілі Мырза Шоқы тауының бөктеріндегі шырға тарту жарысы демалушыларға әдемі әсер сыйлады. Оның мақсаты құмай тазыларды жарыстырып, жүлде алып қайту емес. Текті иттің тұқымын көбейтіп, тазағандылығын сақтап қалу дейді ұйымдастырушылар. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар облысынан.